Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Абылай Мақсұтбек, сурдаудармашы Жандос Әділев. Қазақстан мен Беларусь арнайы ұзақ мерзімді жоспар жасау туралы келісті. Бұл қос ел саудадан бөлек өндіріс саласындағы бірлестігін кеңейтуге мүмкіндік береді. Беларусь президенті Александр Лукашенконың Нұрсұлтанға ресми сапары аясында тараптар бірнеше сала бойынша келісімге келді. Басымдық сауда-экономикалық байланысқа берілді. Ал бұрыннан қалыптасқан халықтар достығын бекіте түсу үшін алдағы жылдары екі елде мәдени шаралар өткізілетін болды. Альбина Әшім әңгімелейді. Ақордадағы атмосфера бүгін ерекше. Қызыл кілем сап түзеген офицерлер, оркестр бәрі ережеге сай. Беларусь басшысына Қазақ президенті бар құрметін көрсетті. Еліміздің бас ғимаратында әнұранымыздың дәл бүгін бұрынғы республика күні шырқалуында ерекше бір мән бар сияқты. 29 жыл бұрын тура қазанның 25-і Қазақ КСР-нің мемлекеттік егемендігі туралы декларация қабылданды. Сол кезеңді бір өткіріп, бір одақ құрамында болған қос ел өткеннен өнеге алып, бүгінін бүтіндеп отыр. Шығыс залы киіз үлгісінде жасалған бұл бөлме мәртебелі мейманға нағыз қазақы қонақ жайлықты көрсетуге мүмкіндік береді. Қос ел басшысы шағын құрамдағы кездесуде дәл осы бөлмеде жабық есік күйінде маңызды мәселелерді талқылады. Келіссөздердің нәтижесі бізге кейінірек белгілі болды. Ал президенттердің қос тарап үшінде берекелі келісімге, ынтымақтастық жайлы ымыраға қалайша келгеніне тек осы бөлме куә. Это хорошая возможность придать очень серьезный импульс. Бұл біздің мемлекеттер арасындағы іскерлік әріптестікке жаңа серпін беру үшін үлкен мүмкіндік. Экономика, гуманитарлық байланыстарымыз болсын, халықаралық ынтымақтастыққа да осы келіссөздердің маңызы зор. Волею судеб истории предназначена нам. Тағдырдың жазуымен, тарихтың талқысымен бізге Ресеймен бірге интеграциялық үрдістердің дәл ортасында болу бұйырып тұр. Қазақстансыз кез келген бағыттағы біздің ынтымақтастығымыз мүмкін емес. Президенттер серіктестікке жаңа серпін беріп, екі ел ғана емес көп жақты ынтымақтастықты талқылап жатса, баспасөз мәслихаттарына арналған залда қызу дайындық жүріп жатты. Бұл құжаттарда қос ел байланысының болашағы жатыр. Сондықтан жауапты қызметкерлер қағаздарды қайта-қайта егжей-тегжейлі тексеріп әлек. Бейресмиден ресми әңгімеге оралайық. Нұрсұлтан мен Минск арасындағы барлық деңгейдегі байланыс бүгіндері қарқынды дамып келеді. Бұған дейінгі Назарбаев пен Лукашенконың достығы қос халықтың қарым-қатынасын одан әрі жақсартуға сеп болса, Қазақтың жаңа басшысымен Беларусь президенті әріптестікті жаңа деңгейге көтермекші. Беларусь басшысы ТМД елдер арасында Қазақстан басты серіктестерінің бірі екенін атап өтті. Бұл ел Қазақтың металы, астығы, мақтасы мен мұнайына қызығады. Әсіресе соңғысына баса мән беріліп отыр. Қазақтың қара алтынын Беларусь еліне тасымалдау мәселесі бүгінгі келіссөздердің өзегі болды. Мы заинтересованы в импорте этого сырья. Сіздердің еліңізден шикізаттың бізге тасымалдануына мүдделіміз. Біз жақын арада Ресеймен кеңесеміз деп келістік. Өйткені қазақстандық мұнай бізге Ресей арқылы жеткізе алады. Бұл келісімнен Қазақстан да ұтады. Өйткені жылына 90 миллион тонна мұнай өндіретін еліміз үшін жаңа нарыққа жол ашылады. 90 миллионға жақын мұнай өндіретін боламыз. 17,5 ішкі нарыққа пайдаланатын болады. Басқасын бәрі экспортқа кетеді. Сондықтан қанша керек болса, соны қамтамасыз етеміз. Қазақстанның Беларусьқа тауар тасымалы соңғы жылдары 45% артқан. Қос ел арасындағы сауда-саттық былтыр 800 миллион доллардан асты. Дегенмен әлеуеттері орасан зор екі мемлекет үшінде бұл көрсеткіштер айтарлықтай жетістік емес. Сондықтан ендігі басты мақсат әрине алдымен сауда-экономикалық байланыстың керегесін кеңейту. Бұл жақсы үрдіс, бірақ жеткілікті емес. Сондықтан бұл жұмыс келешекте де жалғасын табады деп мен үміттенемін. Сонымен қатар Евразиялық экономикалық одақтың зор мүмкіндіктерін пайдаланып, қазіргі көрсеткіштерімізді одан әрі арттыруымыз керек. Үкіметтеріміз екі елге жеткізілген тауарлардың санын көбейту, өзара сауда-саттықты ұлғайту мәселелерін пысықтауы тиіс.
Жоғары деңгейдегі келісімдер кейін қос елдің үкіметтері арасында да қағаз жүзінде бекітілді. Қазақстан мен Беларусь миграция жылжымайтын мүлікті тіркеу, IT саласындағы әріптестікті нығайту сынды жалпы алғанда 7 бағыт бойынша келісім жасады. Қазақ жеріндегі бұл кездесудің басты жемістерінің бірі қос ел қарапайым алыс-берістен өндірістік кооперативтік байланысқа көшті. Екі ел ауыл шаруашылығы және әскери техника шығару бойынша қосымша тағы 2 ортақ жоба жүзеге асырмақ. Сондай-ақ Қазақстанда құрастырылатын Беларусьтің астық және жем шөп жинайтын комбайндарының өндірісі ұлғайтылады. Көп ұзамай Минск тракторын шығару қолға алынады. Беларусь басшысы қазақтар бұл келісімдерден тек ұтатынына сенім білдірді. Казахстанскому народу хочу сказать, что вы правильно сделали, что связались с Беларусьем. Альбина Шым, Жасулан Жақсай, президент телерадио кешенінің көмегімен Қазақстан ұлттық телеарнасы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Беларусь Республикасының президенті Александр Лукашенкомен кездесті. Тұңғыш президент екі ел арасындағы достық қатынасты сақтап, әрі қарай арттыра берудің маңыздылығын атап өтті. Әлем күн сайын өзгеруде, сондықтан осы уақытқа дейінгі қол жеткізілген жақсы нәтижелерімізді сақтап қалуымыз керек, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Александр Лукашенко болса, ынтымақтастықты әрі қарай дамыта беру аса маңызды екеніне тоқталды. Сен Григорьевич, я рад вашему приезду. Біз қиында жақсы да сәттерді бірге бастан өткердік. Екі ел бір-біріне қарап, бой түзеді. Бір-бірінен көп нәрсе үйренді. Сіз өз еліңіз үшін көп нәрсе істедіңіз. Достығымызды әрі қарай нығайтып, алыс-беріспен барыс-келісті нығайта беретінімізге сенімдімін. Спасибо, Нұрсұлтан Назарбаев, что нашли время. Вы нам Тарихтың өзі Қазақстан, Ресей және Беларусь республикасының посткеңестегі елдердегі интеграцияның өзегі ретінде белгілеп қойды. Ал Қазақстан болса, бұл интеграцияның қозғаушы күші ретінде жұмыс істеп жатыр. Сондықтан алыс-беріспен барыс-келісті бәсеңдетуге болмайды. Премьер-министр Асқар Мамин ТМД елдеріне арналған 3 жылға инвестициялық стратегия әзірлеуді ұсынды. Мәскеуде тәуелсіз мемлекеттер достастығы үкіметтері басшыларының отырысына қатысқан ол алдымен шағын кеңесте сауда кооперацияларын күшейтіп, әріптестік аясында инвестиция игілігін көру үшін жаңа нүктелер іздеу керек, деді. Өткен жылы елімізге 24,5 миллиард доллар тікелей инвестиция тартылған, оның 1,6 миллиарды ТМД елдерінен. Біздің мемлекет 2005 жылдан бері бұл елдерге 6 миллиард доллар құйған. Жалпы Қазақстан мен достастық елдері арасында сауда айналымы 8 айда 16,6 миллиард долларға жетті. Алыс-берісті күшейтуде Астана халықаралық қаржы орталығының әлеуеті зор. ТМД елдері қызмет көрсететін еркін саудасы туралы жобаны тезірек мақұлдаудың маңызы зор екеніне тоқталды. Сонымен қатар 2025 жылға дейін ТМД-ға ортақ өнеркәсіптік кешенді дамыту бағдарламасын жүзеге асыру бастамасын көтерді. Жалпы достастық елдері үкіметтерінің келелі кеңесінде бірқатар құжат қабылданды. Олар ТМД қатысушы елдеріне ортақ цифрландыру бойынша концепция және ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету стратегиясы. Ұйымға төрағалық Түркіменстан Өзбекстанға көшті. Келесі отырыс 2020 жылдың мамырында Ташкент өтпек. Сондай-ақ үкімет басшысының Мәскеуге сапары аясында ресейлік әріптесі Дмитрий Медведевпен кездесуі жоспарланған. Президент Қасым Жомарт Тоқаев өзінің сайлауалды бағдарламасында мемлекеттік қызметтің жаңартылуы тиіс деп мәлімдеген болатын. Мемлекеттік қызметке жоғары деңгейде білікті қазіргі заманға сай жастарды тартуға жет жастарды қолдау аясында президенттің бастамасы бойынша елімізде тұңғыш рет президенттік жастар кадрлық резервіне іріктеу басталды. Қазірде іріктеудің барлық рәсімдері Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен бекітілген резервті қалыптастыру ережелеріне сәйкес өтуде. Әлеуетті жастарды іріктеу 6 кезеңнен тұрады, оның 3 аяқталды. Бұл қатысушылардың құжаттарын қабылдау, үміткерлерді тестілеу және тестілеуді анықтау. Еліміз бойынша 549 үміткер іріктелді. Резервтегілер тізімінде 3 семейлік бар. Олар Қасымбек Ақжалов, Әйгерім Қанағатова және Азат Сәрпеков. Енді олардың келесі іріктеу кезеңінен, яғни әлеуетті бағалаудан өтуі керек. Ол қазанның 22-сі мен
үшінші қараша аралығында өтеді. Бұл кезең эссе жазу, жобаны таныстыру, құзыреттілікті бағалаусында үш құрамдас бөліктен тұрады. Эссе жазу мен жобаларды таныстыру онлайн тәртіпте резерв.кз автоматтандырылған жүйеде бейне және дыбыс жазу көмегімен жүзеге асырылады. Іріктеудің әрбір кезеңін қызметтің тиісті бағыттары бойынша сарапшылар бағалайды. Үміткерлердің айтуынша іріктеуге түрлі сала өкілдері қатысуда. Олардың көпшілігі басшылық емес, болашағынан үлкен үміт күттіретін қатардағы мамандар. Үрдіс барлық кезеңдердің ашық түрде өтуімен ерекшеленеді. Осы конкурстың әділ өтіп жатқанына ешқандай күмәнім жоқ. Неге десеңіздер, ол өз басымнан өткеннен кейін, өз көзіммен көріп, осыны өз дайындығыммен сезініп жүргеннен кейін, мен оны 100% осындай шындықпен айта аламын. Әлемдік деңгейдегі ең үздік методика алынғаннан кейін, бұл жерде жаңағыдай біреумен ақылдасу, немесе сұрап алу, немесе жауабын алу деген сияқты мүмкіндіктер берілмейді. Өйткені бір минуттың ішінде жаңағындай үлкен сұрақты оқып, оны біреумен талқылап жатсаң, менің ойымша уақыт өзі жетпей қалатын сияқты. Өзгеде жаңалықтар, қала әкімі Ермак Сәлімов Семейге қарасты Абралы өңірінің тыныс-тіршілігімен танысты. Шаһар басшысы жыл басындағы есептік кездесуінде ауыл халқының тарапынан көтерілген мәселелердің қаншалықты шешімін тапқанын көзбен көріп, жергілікті әкімдердің атқарған жұмысына бағасын берді. Ауыл халқының жағдайымен танысып қайтқан тілшіміз Қуаныш Рахметоллаұлы сабақтайды. Алғабас ауылындағы әкімдіктің ғимараты ұзақ жылдар бойы жөндеу көрмей тозығы жеткен болатын. Бюджеттен 32,148 миллион теңге қаржы бөлініп қалпына келтірілді. Ғимаратта тек әкім аппараты ғана емес, клуб кітапхана орналасқан. Күрделі жөндеуді өткен нысанды қала әкімі Ермак Сәлімов аралап атқарылған жұмыспен танысты. Сонымен қатар 20 жылға жуық жөндеу көрмеген Бахин атындағы орта мектептің үшінші қабаты қаңырап бос тұрған. Соның салдарынан қыста мектептің ішінің суықтығы оқушылардың білім алуына қолайсыздық тудырып келген. Ауыл тұрғындары әкім есебінде аталмыш мәселені шаһар басшысына жеткізген болатын. Араға айлар салып, күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Есік терезелер ауыстырылып, жылу жүйесі қалпына келтірілуде. Бұл мақсатқа 7 миллион теңге бөлінген. Қыс мезгілінде ауылда 40-45 градус аяз болғандықтан, бірінші екінші этажда ауа температурасы 10-15 болғанда, үшінші этажда екінші этажда 10 градус жылы болса, үшінші этаждың жаңағы жылудың бәрі үшінші этаж алып кетіп отырды. Сондықтан үшінші этажға жаңағы паровой отопление тартып, іске қосу керек болды. Жылудың жоғалатыны сол үшінші этажда, үшінші қабаттан. Бала санының өсуіне байланысты, кабинеттердің жетіспеушілігіне байланысты, үшінші этажды биылғы оқу жылында 290-да іске қосқалы отырмыз. Бұдан басқа тұрғын үй апатты жағдайда қалған 7 баланың анасы базынасын әкімге жеткізген болатын. Қала басшысы демеушілердің көмегімен оның ауылдан баспаналы болуына жәрдемдесті. Сондай ақ сапар барысында отбасымен кездесіп, үй жайын көріп, алдағы уақытты әрі қара мал алып беруге көмектесетінін жеткізді. Қуаныштымыз енді міне, өзіміз бұрын кішкентай бір үш бөлмелі үйде отырғанбыз. Әрі не болды, ескі болды, құлап тұрды, енді қазір жаңа болмаса да, но бірақ енді тұруға ыңғайлы, бәрінің балалардың жеке-жеке комнаталары бар. Жұмыс сапары барысында қала әкімі дәрігерлік амбулатория жұмысымен танысты. Емхана 800 адамға қызмет етеді. Алғашқы медициналық көмекті 4 медбике мен 2 дәрігер көрсетеді. Сонымен қатар Абралы ауылына ат басын бұрып, әкімшілік ғимаратындағы кітапхана, клуб пен фельдшерлік пункттің қызметін көрді. 427 тұрғыны бар Абралы ауылындағы мектепте болды. Білім ордасының директоры бала санының аздығы мен жылу мәселесі туралы айтты. Бүгінде мұнда 30 оқушы мен 10 мұғалім қызмет етеді. Алдағы уақытта ауылдық округке қандастарымыздың көшіп келуі жоспарлануда. Кісі жетпей жатыр. Балалар мектепке жетпей жатыр. Сол үшін әкімдер тапсырма алды. Басқа жақтан бір келетін мүмкін көп бала аналар бар шығар. Ол үшін үйлерді дайындап атырмыз, біріне екіншіден жер бермекшіміз. Ақбұлақ ән атасы әміренің дүние келген туған жері. Қаңтар айында әкім есебіне қатысқан жергілікті тұрғындар мектептің жылу жүйесіне шағымданған болатын. Бұл тұрғыда қала әкімі мәселен басты назарда ұстайтынын жеткізген еді. Міне, енді шаһар басшысы берген уәдесіне тұрып, жылу қазандығы күрделі жөндеуден өтті. Құбырлар ауыстырылып, оқушылардың жылы ғимаратта білім алуына мүмкіндік туды.
оқуға өте ыңғайлы. Және тоңбаймыз сабақ оқығымыз. Былтырлары өте суық болатын кабинеттерім. Сабақ оқуға өте қатты қолайсыз болды. Семья әкіміне алғысымызды білдіреміз. 6 миллион теңгеге де жылу қазандығын толықтай жөнделді. Освещение бар. Пеш айырбасталды, насостар, сонтеп трасса мектеппен жылу қазандығының арасында 80 метрге 160 метр тұрба айырбасталды. Қазір жақсы, ұлтарғағында үлкен деңгейде жұмыс істеп тұр қазір. Қала әкімі мектептегі сыныптар мен робототехника кабинетінің жұмысымен танысып, мұражайдағы жәдігерлерді көрді. Бұл састырнайды әнатасы әміре пайдаланған. Кейінен досы Майданға сыйға ретінде берген екен. Ал Майдан өз кезегінде өзінің ұлы Шайкенге мұра ретінде қалдырған. Бүгінде бұл музыкалық аспап Ақбұлақ ауылындағы жалпы орта білім беретін мектептің музейінде сақтаулы. Бұрынғы аудан орталығы Қайнар мен Алғабас, Абыралы, Ақбұлақ, Айнабұлақ сынды ауылдардың қосалғанда мұнда барлығы 5000-ға тарта халық тұрады. Қала әкімі осы 5000 тұрғынды толғандырған мәселелердің назарынан тыс қалмайтын жеткізіп, алдағы уақытта атқарылатын жұмыстардың жоспарын бекітті. Қуаныш Рахметоллаұлы, Ернұр Қалиев, Семей телеарнасы. Семей қалалық әкімдігінде ақпараттық орталығы ашылды. Мақсат тұрғындарға қызмет көрсету сапасын жақсарту, мемлекет пен қоғам арасындағы байланысты нығайту, мемлекеттік органдардың жұмысын ашық әрі халыққа қол жетімді ету. Фронт офисте әкімдіктің 9 бөлімінің мамандары күнделікті азаматтарды жеке мәселелері бойынша қабылдайды. Олардың қатарында тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, сәулет бөлімі, білім, спорт, құрылыс, жер қатынастары бөлімдерінің мамандары бар. Осылайша Семей әкімдігі бір лезде қағидаты бойынша жұмыс істеуге көшті. Енді тұрғындардың өтініші жылдан шешіліп, құзырлы органға шұғыл жететін болды. Мемлекеттік қызметкерлер мен осы тұрғындар арасында белгілі бір осы кедергілердің жолын алу, яғни тікелей осы кез келген тұрғын осы ашық ақындыққа келіп, өзінде болған проблемаларды көрсетіп, сол бойынша осы мемлекеттік қызметтердің стандартына сәйкес осы көмек алу, яғни осы жерде онлайн режимде оған тез арада кез келген осы көмек көрсетіледі. Халық өзінің шешілмей жатқан жұмыстарын, сұрақтарын шешу үшін қағаздарын алып әртүрлі инстанцияларға барады, бөлімшелерге барады, табандарын тоздырады, уақыттарын кетіреді, сөйтіп жүреді. Ол ыңғайсыз, кез келген адамға бұл ыңғайсыз. Ал бұл жерде фронт офис сол әрбір бөлімнің бір жерге жиналған орны. Бұл халықтың көптен бері тілеп сұранып жүрген мәселесі болатын. Бұл орталыққа халық жиі келеді, себебі әр адамның өзінің ойында, өзінің үй жайында, жеке басында проблемалар бар ғой, шаруа көп. Сондай мәселелерді шешу үшін, сондай мәселеге жауап алу үшін орталыққа жиі келетін болады. Елімізде қазанның соңғы жексенбісінде әлеуметтік қызметкер күні аталып өтіледі. Осыған орай Семейде салтанатты шара ұйымдастырылды. Қалалық мәдениет сарайында қала әкімінің орынбасары Қанат Әділбаев сала мамандарын төл мерекелерімен құттықтап, ұзақ жылдар бойғы мінсіз қызметтері мен елеулі еңбектері үшін облыс және қала әкімдерінің грамоталарымен марапаттады. Әлеуметтік қызметкерлерге грамоталарды сондай-ақ қалалық мәслихаттың хатшысы Бейсенбек Ақжалов пен түрлі мекемелердің өкілдері де табыстады. Бұл кәсіби мереке бүгінде мейірім мен шапағат мейрамына айналды. Бүгінгі таңда халықта әлеуметтік қорғау жүйесі жетілдіріліп келеді. Әлеуметтік қызмет көрсету мекемелерінің саны артып, мұқтаж жандарға түрлі көмек көрсетілуде. Осы орайда жиналғандар қоғамның әлсіз топтарына қолдан келгенше көмектерімен жүрек жылуын сыйлаған жандарға шынайы алғыстарын білдірді. Бүгінгі салтанатты сәтте осы салада қызмет жасап келе жатқан жандарға және еңбек ардагерлеріне қала әкімінің атынан ризашылық білдіремін. Адамгершілік қасиет жоғары кәсіби деңгей. Бұл осы сала қызметкерлерінің шынайы көрінісі. Мерекені осымен үшінші мәрте атап өтудеміз. Бізге әрдайым қолдау көрсетіп отыратын қала әкіміне, қалалық мәслихат өкілдері мен бөлім жетекшілеріне алғыс білдіреміз. Төл мерекеміз назардан тыс қалған емес, еңбегіміздің еленіп жатқандығына қуаныштымыз.
Аспалы көпірдегі асфальт төсемесіне орташа жөндеу жұмыстары таяуда ғана жүргізілген коммуналдық бөлім өкілдерінің айтуынша жөндеу жұмыстары білікті мамандардың жұмылдырылуымен неміс технологиясы бойынша жасалған. Алайда күзгі жауын шашыннан кейін жолдар қайта ойылып шұңқырлар пайда болуда. Қалалықтар жолдың жағдайын бейнетаспаға түсіріп, таяуда ғана жөндеуден өткен асфальт төсемесінің неліктен өтіліп жатқандығы туралы пікірлерін қалдыра отырып, әлеуметтік желілерде жариялаған жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары бөлім жетекшісінің айтуынша, шұңқырлар жөндеу өтпеген жерлерде пайда болған. Бұған дейін облыстық әкімшіліктің күтімінде болған аспалы көпір биылдан бастап қалалық бюджеттің теңгеріміне берілген. Сондықтан ұзындығы 1000 метр және көлемі 30000 шаршы метрді қамтитын көпірді толықтай жөндеу мүмкін болмады. Сол себепті орташа жөндеу жұмыстары 3000 шаршы метр жолда, яғни көпір жолының 5% ғана жасалған. Бұл мақсатқа 50 миллион теңгеге жуық қаражат жұмсалған. Бөлім мамандарының мәліметінше жөндеуден өткен асфальт төсеме жауын шашын кесірінен бүлінбеген. Яғни өткен жылдары жөнделген учаскелер үгітіліп жатыр. Айта кетерлігі орташа жөндеу жұмыстарын көгалдандыру және абаттандыру бойынша Семей кәсіпорны жүзеге асырған мекеме өкілдерінің айтуынша қолданылған әдіс өзін өзі ақтайтын болса, неміс технологиясы алдағы уақытта да қолданылатын болады. Экспериментальный асфальт был уложен совместно с немецкими. Эксперименталдық асфальт неміс мамандарының әдісі бойынша төселді. Бүгінде жөндеуді қажет ететін жол учаскелері келесі жылы жөнделетін болады. Яғни біз асфальт төсеген мердігер компания ретінде зерттеу жүргізетін боламыз. Егер асфальт төсемесі сапасын сақтап қалатын болса, онда аспалы көпірдің асфальт төсемесін түгелдей осы әдіс бойынша жөндеу туралы мәселені қарастыратын боламыз. Шаңалықтарымыздың толық нұсқасын Семей TV.kz сайтынан көре аласыздар. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осы. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.